COVID-19 коронавирусы мен коронавирустық пневмония бойынша денсаулық сақтау министрлігі бүгін таратқан мәлімет. 2830 адам жұқтырған тестпен расталып, 15 адам қайтыс болған. Коронавирустық инфекция белгілері бар пневмония 86 адамнан табылған, 3 адам қайтыс болған. 716 адамның жағдайы ауыр, 181 адамның жағдайы өте ауыр. 104 адам өкпені желдететін аппаратқа қосылған. Вакциналауға келсек, 878067 адам екпе салдырған. Айтатын жаңалық, Израильде көшеде маска тақпауға рұқсат. Денсаулық сақтау министрлігі бұл талапты алып тастады. Себебі вирусты күніне 200-дей адам ғана жұқтырады. Қаңтар айында ғана 10 мың болатын. Бұл мемлекеттің 16 жастан асқан тұрғындарының 70%-тен астамы бірінші дозасын болса да вакцина салдырған. Халқының саны 9 миллионнан асады. Айтатын тағы бір жаңалық, COVID-19 вакцинасының алғашқы легі ел аймақтарына жіберілді. Казвак сауда маркасымен шығарылған коронавирусқа қарсы қазақстандық екпе бір жылға жетер жетпес уақытта отандық зертхана базасында жасалды. Бұл біздер ашып атқанымыз алғашқы қазақстандық COVID-19 вакцинасы. Отандық вакцина биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының базасында жасалды. Біздің мемлекет коронавирустық инфекцияға қарсы өз вакцинасын әзірлеген әлемнің 5 елінің бірі. Бұл расында әйтсе дағы қолымыздан келет деп үміттерді үрлейтін жаңалық. Отандық вакцина шыққанын, бестікке кіретінімізді балам айтып ем көзі оттай жанып, өзінің қатысы бардай қопаңдап қалды. Қасым Жомарт Кемелұлының тікелей өткенде тапсырмасы, ғалымдарымыз осы қысқа уақыттың ішінде өзіміздің вакцинаны шығарды. Сондықтан болашақта ешкімге жалтақтамай, айналамызға қарамай, өзіміздің халқымызды, өзіміз қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жағдайға келе жатырмыз. Вакцинаны жасап шығарған ғалымдар айтқандай, препараттың қауіпсіздігі дәлелденген. Тағы бір тоқталатыны, Казвак вакцинасын жеткізу кезінде мұздатқыш қондырғылардың қажеті жоқ. Ол плюс 2-8 градус температурада тоңазытқышта тасымалданады. Сонымен Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе сияқты ірі қалаларға отандық вакцинаның 50 мың дозасы жөнелтілді. Мамырда да 50 мың доза көлемінде шығарылады. Одан кейін вакцина өндірісі кезең-кезеңмен айына 500-600 мың дозаға дейін ұлғайтылады. Тек өзіміздің зауыт ашылғанша қайда құйылатыны айтылмады. Биофармацевтикалық зауытты вице-премьер Тоғжанов аралап шықты. Жоспар бойынша зауытта вакцина күзде құйыла бастайды. Бұл өлтірілген вирустан жасалған вакцинациядан өткен организмді ауруға шалдықпайды, оның ішінде ол өспейді, әсер етпейді. Сондықтан да бұны біздер клиникалық зерттеулерден өткізген кезде жоғары иммуногендік және толық қауіпсіздік көрсеткіштерді дәлелдеп отырмыз. Ал ертең елімізде Казвак препаратымен вакциналау басталады.